Базарда бір ер адам жақындап, маған басқа ауылда қосалқы жұмыс істеуді ұсынды. Жалақы баспана тамақтандыру болады деп уәде берді. Алғашында бәрі жақсы болды. Бірақ кейін ол қол көтере бастады. Құжаттарымды, телефонымды тартып алып, тегін жұмыс істеуге мәжбүрледі. Мен мүгедекпін. Отбасымда достарым да жоқ. Маған бейтаныс ер адам келіп, қайыр сұрауға мәжбүрлей бастады. Барлық табысты алып қоятын. Ал олардың қойған жоспарын орындамаған жағдайда күш көрсетумен қорқытатын. Барда құрбым екеумізге сыпайы күлімсіреген қыз жақындады. Модель ретінде жұмыс істеуді ұсынып, жоғары жалақы болады деп уәде берді. Егер ұнамаса кетіп қаласыңдар деді. Алайда біз адам саудагерлерінің қолына түсіп қалыппыз. Олар мені түнгі массаж салонына жұмысқа жіберді. Ал құрбымды жыныстық жолмен пайдалана бастады. Бізді қорқытып бопсалады. Әлеуметтік желілерде стримдердің жұмысы туралы хабарландырулар толып кетті. Жұмыс шарты тиімді болғандықтан хабарландыруға жауап бердім. Бұл стандартты стримдер емес болып шықты. Мен жеңгетайлардың тұзағына түсіп қалыппын. Мені қарызға батырып жібермей қойды. Жаңа туған нәрестелерді асырап алу мақсатында сату фактілері де бар. Бұл әрекеттердің барлығы қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Егер сіз адам саудасының құрбаны болсаңыз, немесе осындай қылмыстың куәгері болсаңыз, полицияға хабарласыңыз. Немесе 116-16 нөміріне қоңырау шалыңыз. Сенім телефоны Қазақстанның барлық аймақтарында тәулік бойы анонимді жұмыс істейді.